базардан алып болот, не? Базарга барсаң арзан түшөт, бирок мен фермерден ала салдым. Негизи мен жай андай стейкка эт алам деп барган го. Казга көзүм түшүп кетип, казыгып ала салдым. Азыр тустайм, бурштайм. Жана чеснок кылсам, чеснок аршып койдум. Азыр күчтөн өткөземин. Жагам айнала. Тоз, бурш, мейки чеснок. Күчтөн өткөздүм. Ар бир жолу баарын кылсам. Тоз. Бурш. Кара бурш. Энди ушул адемдеп эки жакны жарып чыгарабыз. Адемдеп мына жагына да кичкене суу керек. Таламыз. Мына жакка жагабыз. Бүгүн бетин жаап холодильникке коя турабыз. Бирок күн турсун. Тузу смет, чеснок смет. Все, отправляю в холодильник. Жылкынын шегин алдым. 1 метр. Қазға арналған шек, яғни үлкен шек 2000 теңге. Аз бол. Қыздар мінекі, көңіл бөлмеңдер әзірге мінекі. Шек алдым, базардан бар. Жылқының шегі қазға арналған. Үлкен шек 1 метрі 2000 теңге. Қазір осын айналдырамын. Сыртын жудым. Бірінші рет жасауым негізі мені. Анамыз жасайтып жасамаймыз ғой. Қазір ауылда тұрмаймыз, сондықтан білмейміз. Қазір осыны айналдырам. Неге айналдырдым? Опа! Опа! Амайна таяқ алайық. Мінекей. Шекті. Айналдырдым. Салқын темірді көреміз. Қаптаза. Исі тамаша. Өзбен жоғы күйімін. Қаптаза тамаша. Қазір осыған кешеді. Қазымды саламын. Таза үлкен ба, кішірейтен ба, екке бөлек ба, қала білесі. Өзін сала беремін. Как ты думаешь? Қазым үлкен, сондықтан біз өзіміз, сестра, әпкем, ой, әпкем, балам, үшеуімізге, сондықтан мана екке бөлен деп тұрмын. Деді, бұл мына жерден бөлінеді, сүйекті бөле алмаймын да. Қазір сүйекті біреуіне салып берем. Мынадан алып керек. Мынадан тазы бар. Мына бізге өте үлкен болады. Мына жерден бөлгім келіп тұр. Мына жерден бөле қоямыз. Сүйекті, сүйекті мұн жақта жүрек. Үлкен сүйекті мен бөл алмайын. Режим еністер. Сүйегін алмайын, бірге кетеді. Енді осыны айналдырған қазымызға саламыз. Осын екке бөле салайын. Екке бір метр қазығы.
шеп қой, айналдырдым, жудым. Бюргер баклажка не съедет, не но и так казывай, и как шкинта. Сайт курен сузмис. Бір салы берсен болды. Меке мол біздікі енді онымен. Меке жырымдамай, осай келдімен. Бір қазы дайын. Қазір бұны байлаймыз. Екіншісін салып жүрейін. Екіншісін қараңыз арқандай жуан. Салып жүреміз. Шек әдемі кен. Шұжықтарын алған шек болады екен. Қазғарын алған шек болады. Екен. Міне таза қазы. Бұлай сақталсан кейде ішінде қазы болмайды. Яғни қабырған ет болмайды. Көп қазы жасасын әрине бұлай қиын. Надо приспособление жаңағы бақылашкадан сет. Сұлай-сұлай кіргіземіз. Сырғанап көтіп атыр қолын. Неміз кіргісі кеп тұр ғой. Сұлай бірінші рет істеуім мен. Так что... Кеңестерім болса айтып отырындар. Осы келер қыста өзіміз жасайтын сияқтымыз ғой, айтып соғын сатып алып. Так что бұл маған тренировка болып атыр да. Советтеріңіз болса айтыңыздар. Ұрыспай ғана, ақырын ғана түстірбайтындар. Сырғана ғатыр. Бүтіп кегіземіз ғой. Жылқының майын қатпай, кәрімді ер ғатыр бай, жатып. Негіз шек деген созыла береді ғой, мына дұрыс кіргіз алмай тұрып қой сөз. Мінекі кетті, кірді қасымыз. Мінекі, мен жерден, екі жерден бәлі, мынау шағын қасы, мен екі қасы шық. Қазір байлайым, сосын сіздерге көрсетемін. Рахмет әпке. Мінекі кеше мариновать етіп қойған қазыны шекке салдым, шекті айналдырып. Сол үшін базарға барып шек сатып алдым. Шектің 1 метрі қазыға арналған шек 2000 теңге, шұжыққа арналған 1500. Мен 1 метрін алдым, екіге бөліп, мінекі кешегі еттен, кешегі қазыдан. Екі қазы шығарды. Мынау үлкен қазы болып шықты мінекі. Мынау шағын қазы өзіңізге жетеді. Мінекі. Қазыны алғаш рет жасауым. Шекті жудым, айналдырдым. Адам жасағанда адам жасай алады деген сөз осыдан шықты.
зарегулировать. Хорошо. Ага, хорошо. Достаем, достаем. Смотрите, какой он дутый. Ага. Так вот. Красота. Ечедок. Қазы қолдан өзіміз жасағанбыз. Отырып жедік. Мынау қалған қазы. Таусылмады. Өте тойымды. Надо бір қазын жесең, надо бір қазын жесең, тойып қаласың. Өте тойымды, тәтті, балдай тәтті. Жылқының еті. Әр қазағымның үйінде дастарханы мол болсын, уайымы жоқ болсын, қуанышы көп болсын. Әумин.